Шымкентте күдікті тергеу кезінде қайтыс болған. Осы іске қатысты қазір полиция департаментінің 4 бірдей лауазымды қызметкері сотта жауап беріп жатыр. Тәртіп сақшылары құны 20 миллион теңге тұратын Lexus автокөлігін ұрлаған үшін 2 азаматты құрықтаған. Тергеу кезінде көз жұмған күдіктіге қатысты іс жабылды. Дегенмен оның екінші сыбайласы ұрлық жасаған үшін 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал басы дауға қалған лауазым иелері қылмысты мойындату үшін күдіктілерді ұрып соқты деген айып тағылып отыр.